Атыраудағы көп қабатты үйдің тұрғындары үйінді астында қаламыз ба деп қорқып отыр. Өйткені Алмагүл ықшамауданындағы үйдің жертөлесі жекенің қолына өтіп кеткен. Көпшіліктің айтуынша бизнесін дөңгелеткен кәсіпкер қабырғаларды қиратып, бұл жерді сырақанаға айналдырыпты. Тіпті тұрғындардан рұқсат алмаған екен. Енді зәре құты қашқан Бұқара әкімдіктегілерден көмек сұрап отыр. Тақырыпты өңірдегі әріптесім Жұлдыз Қайратқызы тарқатады. Алатаңмен жиналған қараша жер төленің күл талқанын шығарып, бизнесін дөңгелетіп отырған кәсіпкердің ісіне наразылығын білдірді. Сөздерінше, 9 қабатты үйдің астын рұқсатсыз иемденіп алған қожайын әр жерден есік шығарып, құбырларды кесіп тастаған. Ол аздай жер төледен сырақана ашып алыпты. Екі бірдей пеніш қысып тұр, енді тағы да ашып кетін болсам, мына жердегі базар болып кетейін деп отыр. Тұрғындардан ешқандай да рұқсат алынған жоқ. 100 метр жерде мына жерде мектеп тұр бізде. Мен енді заң бойынша қарағанда банадай мектеп бар жерде негізі пивнушка жасауға болмайды деп есептеймін. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған жұрттың бармаған жері баспаған тауы қалмапты. Тіпті мәселені ашып айтып жұмыстың бағытын түсіндіретін жауапты табылмапты. Ал портал арқылы сұраныс жібергендерінде пәтер иелеріне бұл нысан астындағы құрылысқа рұқсат жоқ деген хат келіпті. Бірақ кәсіпкердің жұмысты тоқтатқысы жоқ. О подвалдың бәрін біреуге сатқан, о сатқан мүмкін жардың бәрін тескен, несуші стенаның бәрін тесіп, жай бір жерден есік, бір жерден тесік шығарып, ойларына келген жасап жатыр. Көп балалы анамын, мен үйімде 6 балам бар, ал бір күні мен үйіндінің астында тұрсам, мен например, таңғалмайым, мынандай тесумен мысалы. Ал шенділердің қолындағы құжат мүлдем басқа, онда тіпті тұрғындардың рұқсат берген қолы да бар болып шықты, бірақ бұнда тұратындардың емес. Біздің қолымыз емес, міне бәрі айтып тұр ғой, біздің қолымыз емес. Жер төленің әуебаста қай мекеменің балансында болғаны белгісіз, жауаптылар оның кімге қанша қаржыға сатылған білмейміз деп ашып айтудан бас тартты. Қолда бар ақпарат бойынша дәл қазір жер төленің 266 шаршы метрі кәсіпкердің иелігінде екен. Құжаты бөлім тапсырылған кезде мына есіктері бұрыннан бар екендігі көрсетілді сізге айтайын. Иә, бұл дейтін, яғни құжаттың сәйкессіздігі, ол дейтін бөлек тексеріс жұмыстары жүргізілетін болады ол бойынша. Ал енді ашылып қойғанына, бізден өткен кезде бұл тек қана тұрғын емес жайларды бөлуге ғана рұқсат алып келді, яғни помещенияларға бөлуге алып келді. Ал енді мына ашылған мына сырахана бойынша ол бойынша рұқсат өткен жоқ сізге айтайын. Наразы топтың жан айқайын тыңдауға келген шенеуніктер де шартып түк айта алмады. Тек арыздарын жинап алып, қарастырамыз деген сылтаумен құтылды. Ал тұрғындар құрылыс тоқтамаса қордаланған мәселені жоғары сотқа дейін жеткіземіз деп тарқасты. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау.